мұғалім баяндайды, жасы мұғалім үйретеді. Сіздер осы мұғалімнің ішінде айтып кеткен критерийлерін қандайында өздеріңіз көресіздер? Шабыттандыратын мұғалімдесіздер ме? Жай білім беретін мұғалім? Жылдамдатыңыздар, минут өшіп қалады қазір. Менің ойымша, қай заманда да шабыттандыратын мұғалімдер болды деп ойлаймын. Өйткені мысалға біз осы 30 жылда жұмыс істегенде 25 жылымызда дәстүрлі сабақтар бердік қой. Сонда мен шабыттанбаған оқушы болды деп айта алмаймыз. Ол кездегі керісінше оқушыларымыздың жетістігі қазіргі балаларымыздан әлдеқайда жоғары болды деп ойлаймыз. Сол үшін біз айттық қой. Өткен мұғалімдерді біз жамандамаймыз деді. Сондай ашық пікірталас болды. Сіздердің өздеріңіз адамды өздеріңізге тарталады екенсіздер. Өте керемет. Рахмет. Осындай көп болса екен деген ойымыз бар. Тағы да басқа ұстаздар, біздің мектептен емес, басқа ұстаздар сөйлеңіздерші, өтініш. 6 минутымыз бар. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Сәлеметсіз ба, Шакиров мектебі? Мен өзім таныстыратын болсам, мен Сәбит Шакиров атындағы орта мектептің қазақ тілі әдебиеті пәні мұғалімі Жапсарбаев Ғабит боламын. Бүгінгі мына Айзат Тәдидің ұйымдастыруымен өткен семинар ең бірінші Айзат Тәдиге осындай жетекші мектепшілерге, Мұқағали Мақтаев атындағы ФЕК мектебіне алғысымызды білдіреміз. Бекнұр ағайға және Мақпал апайға осындай сіздердің маңызды мағлұматтарыңыздың арқасында біздің бүгінгі сіздердің бастамаларыңыз, университетіңіз барлық мұғалімге өз пайдасын берді деп ойлаймыз. Осы серіңізді осындай семинар коучинг жаңағы lesson study зерттеу топтарының жаңағы техникалық ақауларға байланысты шығып кеттік, қайтып кірдік. 3-4 минут қалды. Рахмет, Шакиров мектебі ағай, көп рахмет, қуанып қалдық. Жұмысымыз еш кетпепті. Ғабит ағай, сізге рахмет. Қандығаш Халима, Айжан, Жанат, Бота. Қанағат өлең айтып жатсыз ба, қоя тұрсаңыз. Мен де Шакиров мектебінен. Рахмет сізге. Енді жалпы айтыңыз Шакиров мектебінен деп, бастаңызға таныстырып өтсеңіз. Жаңа айтты ғой, ол кісі сөйледі. Таныстырып өтейін деп жатырмын, біздің мектеп екенін білсе екен де, біз Шакиров мектебінен. Рахмет, Шакиров мектебі. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Мен Аль-Фараби мектебінен оқу әдістемелік жөніндегі орынбасарымын. Негізі Айзат Тәди сізге, яғни бастамаңызбен бүгін енді басталып отыр, оны жетекші мектеп ретінде. Біз енді серіктес мектеп ретінде семинар вебинарларға енді басшы ұйымдастыру несін бәрі білім бөлім тарапынан келіп отыр ғой енді, тапсырма болғаннан кейін. Бірақ тек қана тапсырма ғана деп ойлап қалмай, осындай семинарлар жиі болғаны дұрыс деп ойлаймын. Рахмет, рахмет. Күннің әрқашанда оқу іздеп, білім іздеуі, ізденімпаз болуы, ол әрине шеберлігіне, біліміне байланысты. Сіздерге рахмет, мынандай семинар ұйымдастырып, Бекнұр ағай беріп отқан мұғалімдерге рахмет, осындай жиі осындай сәттілікпен осындай вебинар бола берсін. Рахмет сізге. Рахмет. Аль-Фараби, Шакиров мектептері сіздерге көп рахмет. Табысты болыңыздар, табысты мұғалім болыңыздар, жаңа форматты мұғалім болыңыздар. Енді жалпы қазақтың бір жазушылары айтқан келеді. Адамды адаммен, халықты халықпен теңестіретін білім деген екен. Яғни мұғалім, ұстаз деген мәртебемізден түспей, тек қана биік шыңдардан көрінейік. Рахмет, сау болыңыздар. Қатысқандар сөз кезегін Айзат Тәдиге берейік. Айзат Тәди. Құрметті әріптестер, жаңа мен семинар, осы конференция басталардың алдында мен айтып кеткем, әр сенбі күні
түске дейін осындай іс тәжірибе алмасу сіздер мен біздердің арамызда болып тұрады деп. Енді егер де келесі сенбіге біз қосылайық десеңіздер, жаңа іс-шара жоспарланған іс-шараның тақырыбын мен берейін, сіздер де қосылып өздеріңізден де бір мұғалімдер бізбенен араласып, өйстіп іс тәжірибе бөліссе болады. Іс тәжірибе бөлісу немесе сұрақтар қою арқылы бір өзімізді ойландырып жүрген бір тақырыпты ашу мақсатында бір іс-шараларды сіздермен бірлесе өткізейік. Жаңа мен басында айтып кеткен, бұл аудандық білім бөлімінен, аудандық білім емес, облыстан бекітіліп келіп отырған бұйрық болғандықтан, біз енді мұғалімдер, өздеріңіз білесіздер, бұйрыққа бағынамыз. Сондықтан да осы бұйрықтың аясында қатып қалмай, бір-бірімізбен іс тәжірибе алмасып, бір-бірімізге көмектесіп, бір-біріміздегі барды бөлісіп, оқушылардың биік жетістіктен көрінуіне де атсалысып, өйстіп үлкен жұмысты бірге бастайық. Бір ауданда және осы бір облыста жұмыс істеп жатқаннан кейін бәріміздің илегеніміз жаңағы бір терінің пұшпағы деп қазағымыз бекер айтпаған. Сондықтан да бірлесе жұмыс істеу, ынтымақтастықта жұмыс істеу біздің ең бастапқы мақсатымыз болсын. Мен сіздерді осыған шақырамын, құрметті әріптестер. Бір-бірімізді жаңағы қарғаның қарға көзін шықмайды деген осындай бірлесе жұмыс істеудің арқасында оқушылардың білім сапасын көтеріп, мұғалімдеріміздің кәсіби дамуына көмектесейік. Және осы техникалық ақаулықтарға байланысты болған кемшіліктер болса, мұғалімдердің кемшілігі болса, бұның барлығы жүре-жүре түзеледі. Сондықтан да жаңағы кішкентай ғана кемшіліктер болса, сіздерден кешірім сұраймын. Енді алдағы уақытта бұдан да жақсы жұмыстар жүргіземіз деп ойлаймын. Рахмет сіздерге, әріптестер. Бүгінгі алтын уақыттарыңызды бөліп қатысқандарыңызға, ой бөліскендеріңізге, кері байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет. Ары қаратай жұмысымыз жалғасын табады деп сенемін. Рахмет. Рахмет. Табыс тілейміз, жақсылық тілейміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, құрметті